Сәлеметсіздер ме құрметті менің алтын оқырмандарым. Ардақтың тігін шеберханасына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай торғай құрағын құрайтын боламыз. Құрағымызды бастамас бұрын менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментария жазып, қоңыраушаны баса кетіңіз. Құрағымызға қажетті бөлшектерімізді дайындап аламыз. Ең алдымен көлемі 8-ді 8 болатын жасыл матамыздан 4 штук қажет болады. Әркім өзінің қалаған түсін алуға болады. Және де көлемі 8-ді 8 болатын көк түсті матамыздан 3 штук қажет. Және де ақ түсті матамыздан 2 штук қажет. Және де қызғылт түсті матамыздан 3 штук қажет. Бұлардың көлемі 8-ді 8. Енді кезекте көлемі 7-де 7 болатын жасыл матамыздан 4 штук. Көк матамыздан 1 штук. Және де ақ матамыздан 2 штук. Және қызғылт матамыздан 2 штук қажет. Бұлардың көлемі 7-де 7. Және де ені 5 сантиметр болатын жасыл лента, сонымен қатар ені 5 сантиметр болатын қара лента қажет. Ендігі кезекте мына 7-де 7 көлемі шаршыларды алып қойып, 8-де 8 шаршыны бір-біріне біріктіретін боламыз. Видеоны асықпай, қай бөлшекті қайсымен біріктіретін асықпай қарап алыңыздар. Шатасып кетпес үшін. Бұл бөлшектерді біріктірген кезде бұлардың барлығы кетпейді. Ішінде бір екі үшеуі артық бөлшектерді келесі құраққа пайдалануға болады. Енді осы бөлшегіміздің ортасынан сызып, түгін бір-біріне төмен қаратып аламыз. Беттестірген кезде жылшып кетпес үшін. Неке дәл видеодағыдай ортасынан сызып, екі жағынан түзу сызық түсіреміз. Сызықты түсірген уақытта лапкамыздың шетін, сызықтың шетімен жүргізіп отырамыз. Сол кезде екі жағыда теңдей болып шығатын болады. Ендігі кезекте ортасын қиып аламыз. Неке осындай 4 бұрышты шаршылар шығатын болады. Ал енді біздер құрағымызды орналастыратын боламыз. Видеоны асықпай қарап отырдыңыздар, сол кезде бәрі түсінікті болады.
Торғайымыздың басы 4 бұрышты болып қалмас үшін көлемі 3-ті 3 шаршын алып, орналастыратын боламыз. Оныңызға тігу барысында сіздерге көрсететін боламын. Мына жерде бір бөлшегіміз артық тұр, оны жасыл лентамызға біріктіріп тігетін боламыз. Оны әзірге алып қоя тұрамыз. Енді кезекте құрағымызды біріктіру жолы, ең оңай жолы 4-4-тен біріктіріп аламыз. Ең алдымен біз торғайымыздың басын доғал қылып жасап аламыз. Ол үшін міне 3-ті 3 шаршымызды көлемі 7-ті 7 шаршыға орналастырамыз беттестіріп, және де дәл видеодағыдай тігіп шығамыз. Және де артық жерін қиып алып тастаймыз. Мінекей, дәл осындай болып шығуы қажет. Артық жерін қиып тастаймыз. Енді осы 4, жоғарғы 4 шаршымызды бір-біріне біріктіретін боламыз. Бұл құрақтағы ең оңай тәсіл. Әрі шатаспайсыз да, әрі оңай. Дәл осылай 4 бөлігін біріктіріп алатын боламыз. Мінекей 4 бөлігімізді біріктіріп алдық, енді осы 4 бөлігімізді бір-біріне біріктіретін боламыз. Егер де менің құрағым сіздерге ұнап жатса, маған лайк басып, комментария жазып, тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіздер. Сіздер маған комментария жазып қолдау білдірген сайын, мен сіздерге неше түрлі әдемі құрақтар шығаратын боламын. Мінекей біздің торғайымыз дайын болып келе жатыр. Ендігі кезекте жаңа артық қалған бір бөлшегімізді 5 сантиметрлік лентамызға біріктіріп аламыз. Және де дәл видеодағыдай лентамызды қойып біріктіріп шығатын боламыз. Артық жерін қиып алып тастаймыз. Мінекей жасыл лентамызды біріктіріп алдық. Ендігі кезекте қара матамыздан осындай
құстың тұмсығын жасайтын боламыз. Үш бұрышты қоп кесіп алып, орналастыратын боламыз. Зигзагтап немесе өтектеп орналастырсаңыздар болады. Және де мен ілгектен көзін орналастырдым. Жан жағына қараматадан фон жасадым. Және де өтекпен бір басып, өтектеп алдым тігістері әдемі жату үшін. Бұндай құрақтан сіздер декор жастық жасасаңыздар болады мен сияқты. Болмаса, көрпеге қолдансаңыздар болады. Егер де менің видеом сіздерге ұнаса, маған лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп, қоңырау шаны басып, қолдау білдіріңіздер. Сау, саламатта болыңыздар.